1953 жыл, көктем айы. Үстел басында шұқшия жазу жазған бұл адам қиындықтан тіпті шөгіп, шөкімдей боп қалған. Партиядан қуылды, жұмыстан шеттетілді. Таныс тамыр теріс айналды. Өз қазағы өзіне жала жауып, түбіне жетті. Бейсенбай Кенжебаев өзінің ұлтшылдық бағыттағы өрескел қателері талай рет қайталанып көрсетілсе де, күні бүгінге дейін құлақ аспай, қателіктерін түзетуге тырыспай келеді. Кенжебаев қателіктерін мойындауды қажетсінбейді. Оның мұндай орынсыз қайсарлығына совет жұртшылығы төзе бермейді. Социалистік Қазақстан, нөмірі 72, 25 март 1952 жыл. Негізсіз айыптаулар. Енді міне жұмыссыз. 9 ай болды үйде отыр. Ол үшін барлық есік жабылған. Тек жана шығын достары жасырын аудармалары келіп беріп, соны қазақшалап нан бұлын тауып амалдауда. Аударманы жасырын беруде мән бар. Ұлтшыл Кенжебаевтың аударған еңбегі ешбір баспаға қабылданбайды. Ол еңбек еткен Қазақ мемлекеттік университеті Мұхтар Әуезов екеуін бір күнде бір бұйрықпен жұмыстан қуған. Мұхтар Омарханұлы Мәскеуге шұғыл көшіп кетті. Ал Бейсенбай Кенжебаев елде, үйде, амалдап күн көруде, бейшараның күйін кешуде. Сондағы кінәсі не? Сондағы кінәсі қазақ әдебиетінің тарихын байыту. Қазақ әдебиетінің тарихы 18-ші ғасырдан басталмайды. Ар жағындағы хандық дәуірі әдебиеті бар. Оның ар жағында түрік халықтарына ортақ жасаған әдебиетіміз бар деп айтқан тұрсын. Пантюркист, националист деп содан 1953 жылы отырады үйінде. Содан Иосиф Виссарионович Сталин қайтыс болып, Федоренкоға Федоренкоға қатысып Москваға. Сонымен өпірім тәңірім тағы да маңылған Кенжебаев. Ол қазақ әдебиетінің тарихын тереңдетті. Тереңдеткенде де 18-ші ғасырдан бастап жүрген әдебиетімізді сонау 5-ші ғасырға бірақ бойлатты. Қазақ әдебиеті Орхон Енисей жазбаларынан бастау алады дегенде, мүйізі қарағайдай академик ғалымдар оны мазақ етті, қудалады. Бірақ ол берілмеді. Бейсекеңнің өмірі бейнетке толы. Артынан сөз тасу, қорқыту, партиядан аластату, қызметтен қуу, түрмеге дайындау, асуға, атуға дайындау. Бұл әдебиет зерттеушісі, ғалым, сыншы журналист Бейсенбай Кенжебаевтың өксікке толы өмір жолы. Қарт Қаратаудың күнгейіндегі өзендердің ірісі бөген. Осы бөгенді бойлап ел қоныстанған Күлтөбе деген қала болған. Тарихи мекен. Күлтөбенің басында күнде жиын демекші. Ел қамын ойлаған ерлердің кеңесетін жері. Міне осы жерде 1904 жылы қара күзде қазан айының 4-інде Кенжебай кедейдің шаңырағында 3-ші ұлы Бейсенбай дүниеге келеді. Бейсекеңнің әкесі Кенжебайдан 3 жыл бір қыз. Ең үлкені Арыспай, ол менің әкем. Одан кейінгі Тұрыспай, содан кейін Бейсенбай осы 3 ұл. Осы ұлдардың арасында бір қыз болған, Айнаш деген. Тас кедей болған. Әке шешесі оның үстіне сол 3-4 жасында анасы қайтыс болған. Әкесі Орынбор Түркістан темір жолын салуға кеткен кезде туған сарышақылық бала. Жас кезінде қозы бақты, лақ қайырды, қой бақты, байдан таяқ жеді. Жастайынан анасынан айырылған сәби әпкесі Айнаштың тәрбиесінде болады. 2 жас үлкен Бейсекең. Жетім қалған кезде Бейсекеңді арқалап өсірген осы Айнаш апа. Ылғи айтып отыратын. Мен арқалап Бейсекеңді мұрынбоқ болатын өзі, боқ мұрын болатын дейді. Арқалап иығымнан түспейтін дейді. Әпкесі Айнаш өте зерек алғыр екен. Суырып салма ақындығы да бар. Бала Бейсенбай осы әпкесінің ертегісін тыңдап өсті. Бірақ ауыр тұрмыс оның балалық шағын ұрлады. Бұғынасы қатып, белі бекмей жатып, бала Бейсенбай шаруаға араласты. Жан бағу үшін бай үйіне жалданды. Сонда да қысқа жіп күрмеуге келмеді. Ағалар ер жеткеннен кейін енді үйленді көріп қой. Енді жоқтық болғаннан кейін не істейді енді? Жаңағы Айнаш апасын тоқалдыққа бір кісіге, дәулетті кісіге береді.
содан түскен малға, қаражатқа өзінің ағалары Тұрышбаймен Арыспай үйленеді. Ол кезде Бейсекең сол 14-15 жаста ма екен, сонда екен. Бала Бейсенбай әпкесін аяды, бірақ қолынан келер қайран жоқ. Көнді, өзі қараусыз тентірек кетті. Аш құрсақ жүрген ол қарын тойдыруды ғана армандады. Осы жолда өзі секілді балалармен бірлесіп темір жол торауылдауға шықты. Ұрлыққа барды. Тапқандарын өзара қылдай бөлді. Осылай өмірі теріс бағытқа бұрылып кетермеді. Бұл кезде Ташкентте Ғани Мұратбаев жетім балаларға арнап мектеп-интернат ашқан. Тағдыр айдап күнкөріс қамымен Бозбала Бейсенбай Ташкентке келе қалады. Бірақ бұл тоқ қалада да аш баланың тағдыры жалшылықпен жалғасады. 9 ай бай үйінде отымен кіріп күлімен шығады. Бірақ қатал тағдырдың иіні жұмсап, күндердің күнінде қарны қабысып, табаны тілініп, ерні кезерген Бейсенбайды Ғани Мұратбаевтың өзі тауып алады. Жатын орны бар, қарны тоқ, жуынып, тап-таза болған Бейсенбай оқуға ден қояды. Бағына орай балалар үйінің тәрбиеленушілеріне нағыз ұлтжанды, білімді адамдар сабақ береді. Сабақ берген ұстаздары кім? Садуақас Оспан, Алашорда өкілі. Абайды жанымен сүйеді. Балаларына белгілі бір программамыз Абайды оқыта береді. 20-шы жылдардағы Ташкент Түркістан Республикасында Нәзір Төреқұлов, Тұрар Рысқұлов, Сұлтанбек Қожанов бірі басшы, бірі қосшы жетім балалар үйіне келіп, түрлі кездесулер өткізіп, замана туралы лекциялар оқиды. Ертеңіміз қалай болады деген мәселелер жайында талай сырлар жүрді. Ұстаздары қолданыстан алынған сирек кітаптардан беріп тұрды, жастанып оқыды. Абайды, Шәкәрімді жүрегімен ұғынды. Нағыз ұлтжанды, елінің ертеңін ойлайтын ер мінез қалыптаса бастады. 1923 жылы бұларды Москваға Сталин атындағы Күншығыс халықтарының коммунистік университетіне оқуға жібереді. Ұлт тілдерінен тек қазақ тілін үйретті. Одан Мағжан Жұмабаев сабақ береді. Мағжан Жұмабаев, Бейсенбай Кенжебаев сондай іш тартып, үйіне барып, өзінің аудармасын көрсетіп, өлеңдерін оқып беріп, сосын не жазасын, әдебиет дегеніміз не, сол осы бағытта бірсыпыра тәрбиелейді. Алғашқы сабақта Мағжан Жұмабаев студенттерге ертегі жазып келуді тапсырады. Бейсенбай қыз бен таз атты ертегі жазады. Мұны Жұмабаев барлық аудитория алдында оқып беріп, газетке сұранып тұрған шығарма деп бағасын береді. Жас жігіт бұл сөзге қуанып, дереу ертегісін түзеп, күзеп, бекен деп қол қойып, Жас Қайрат журналына ұсынады. Олар басады. Бұл Бейсенбай Кенжебаевтың тырнақ алды мақаласы еді. 1925 жылы Қазақстан Абайдан қашып атқанда, ойбай тегі бай, шонжар, Абайдың бізге керегі жоқ деп идеологиялық қысым ғой енді. Жоқ, Абай халық ақыны, халықтың мұңзарын айтқан деп еңбекші қазақтың екі нөмірінде мақала жариялап Москвадан жіберді. Алғашқы мақаласы деуге болады осы. Абай тануда төңкеріс жасаған. Абай туралы ойы Бейсенбай Кенжебаевтың екінші мақаласы болатын. Өткірде сенімді жазылған туынды көптің талқысына түсті. Оқу-оқып жүріп, белсенді тілші болды. Бұл тәжірибесі елге келіп газет ашуға көп септігін тигізді. 1932-33 жылдары Бейсенбай Кенжебаев алдымен Павлодарда Кеңес Туы газетінің негізін қалады, одан оңтүстік Қазақстанда Оңтүстік Қазақстан газетінің негізін қалады. Сол жылдары көшеде тең киіп адамдар аштан қырылып жатты. Алматыда, Шымкентте де Абайдың бір баласы Тұрағұл осы Шымкентте аштан өлген. Міне осындай жағдайда газет ұйымдастыру және газетті ұлттық рухта жұмыс істету Бейсенбай Кенжебаевтың тағы бір ерлігі дейді. Тағы да осы 30-шы жылдары Сталин бір баяндама жасап, сонда ұлт тілі келешекте жойылады деген әңгіме айтқан. Соған дереу жоқ, бұл лениндік принципке жат деп, қазақ тілі туралы, тағы да қазақ тілі туралы деп екі рет мақала жазып,
Еңбекші қазақ газетінің бетінде, қазіргі егемен Қазақстан. Сонда Бейсенбай Кенжебай ұлтшыл атанған. Біздің тілшілеріміз Қажым Басымұлы, Сәрсен Аманжол газет бетінде ойбай жас ұлтшыл пайда болды, Алашорданың құйрығы пайда болды деп байбаламыз алған. Бейсенбай Кенжебай итшіккен қайдалып кетесіз тағы. Бірақ сол бір жағынан аштық, қырғын, қазақ ұлтын қырғындырып жатқан кезде, екінші жағынан коммунистік советтік идеология тілін құртамыз деп жатқан кезде, Бейсенбай Кенжебай қарсы шығып осындай мақала жазуы тағы бір ерлігі дер еді. Құлбек Ергөбек Бейсенбай Кенжебаевтың өкіл баласы. Бейсекеңнің зайыбы Минкамал өмірден өтіп, жалғызсырап қалғанда Құлбек қолына келіп бала болған. Бүгінде ғалымның бар сырына қанық. Негізі Бейсенбай Кенжебаевтың өзінен үш бала тараған. Тұңғышы Шыңғыс, одан кейін Шолпан және Гүлнар. Бейсенбайдың жары көз ашық оқыған татар қызы Минкамал. Өмірі қазақша білмей кетті. Минкамал жеңге. Неге екенін білмеймін. Білмей кетті. Бірақ Бейсекең дегенде жанын салып отырды. Сағат бірде кафедраға телефон соғады. Енді отырамыз ғой, сіз телефонды алам. Дауысымнан тайып, мұрзаттайып. Ағаң не күтіп отырмын, жоқ келмәді. Бейсен майыны көрдің бәді. Бейсекен кәзі кетті, трамбаймен кетті қойын. Дейміз ғой. Сонда сәл кешіксе не қалып, Бейсекен үйге кешікпей барады тамаққа. Мен оғысының үйінен бір екі ағыр рет тамақ іштім. Көхіне әкеді кейінде бірден көзіме түскен пұстолдың үстіне. Ана аптеканың таразы тұр екен пейіз берді. Мүдекем неге бұнда тұрды ойланып қалды. Бір кезде бізге тамақ берді. Енді шынды айтайын, борщ берді. Екі-үш қасық. Мен оны бірден өз ашқарақ қыз жаспысын. Әптеген жоқ қылдым, Бейсекен айтып өйтіп бүйтіп, аздап-аздап ішіп отырып. Сосын кішкен палау берді. Палау былай кішкенде білер. Мен оны қақайды өнем деп отырам. Мен тез жеп болды. Бейсекен соң жеп, тісін шұқып, бір қойдың етін жегендей болып болып мәз болып. Сосын бір кезде бір барымыз әкет кесіп, біз жақта қызтілік дейді. Чингішке еғіпті, күн көрінетін деп тіліп әкепті. Ой, мен Жамал тамағын сондай, соның компот әкелді. Мен Жамал тамағын сондай дәмді болды бұрынғыдай. Көп рахмет деп. Осы бір кәдімгі соған басынан шыққандай болып сондай ырғалып жырғалып шықты. Сосын мен жеңгей мынау тараз не деп сұрай қалдым енді. Ағаңа тамақты өлшеп істейін ғой мен деді. Ол кісінің енді Бейсекеңнің өзі үйде режим сақталатын тұғын. Бір уақытта тұрады, бір уақытта жатамыз, бір мезгілде тамақ ішеміз. Сосын өзі бір тамақтың кейін бір шығып демалып қайтатын, сол Төлебай көшесімен жүріп қайтатын, сол кезде бірге алады, бірге жүретінбіз. Бейсенбай Кенжебаевтың Минкамал апайдан үш баласы бар деп барлық жерде жазылып көрсетілген. Бірақ Бейсекеңнің тағы бір бел баласы бар. Ол әменгерлікпен үйленген өзінің жеңгесінен тараған ұрпағы Нышанбек. Бейсенбай Кенжебаевтың үлкен ағасы Ырысбай өмірден ерте кетеді. Артында жары мен үш баласы қалады. Сол кезде халық айтты осыны, мына Ырысекеңнің балалары жетім қалмасын, осыны мына жеңгеңді жібермейік, әменгерлікке ал деп. Соған ол кісі көніпті. Сөйтіп менің апамды әменгерлікпен алған. Содан ол менің апамнан енді екі, менің кейін яғы екі ұл туды Бейсекеңнен. Біреуін Нышанбек деген 62 жылға. Сол қазір Астанада тұрып жатыр, балалы шағалы, балалары, олардың бәрі сол Кенжебаевтың фамилиясында қалды. Екінші жыл 69 жыл туған тұғын. Ол бірақ тағдыр сол бір ай тұрды, шетініп кетті. Мен өзі ағамның балаларын жетім етіп қалдырмаймын. Өзі тәрбиеме алам өзімнен деп сондай айтып кетті. Ол сөзінде өзі тұрды да. Менің білетінім осы жас кішкентай кезімізде өзім апам
пошта алып баратын. Балам жүр поштаға барайық деп, содан пенсия алатынбыз. Ол пенсиямыз, ол Бейсекенің ақасы бізге жіберіп тұрған ақшасы екен. Ай сайын, сол өзінің айлығынан. Үлкен ағасы Ырыспайдан қалған үш баланы Бейсекең Алматыға қасына алып, өзі оқытып тоқытты. Үйдегі жары Минкамал жұбайының жайын, екінші әйелін іші сезсе де сыр бермепті. Бұл жағдайда әмеңгершілік туралы үйдегі мамамыз дейміз, Бейсекең үйдегі жеңгемді, мен қолымда өштім, ол тәрбие мама деп. Сол кісі білет, білгенде ол кісі Бейсекеңнің қадірін түсірмейін деп, ол туралы әңгіме қозғамайтын. Бірақ бар екен білет. Өйткені мен мектепке келген жылы алып келгенде, сол 9-шы ма 10-шы класта бір екеуміз қалып отырған кезде мамам мені сұрады. Сенің үйде ауылда кім бар? Інің бар ма деп. Мен інім бар дедім, атын айттым. Оны әкесі кім деді менің. Мен ол кезде балам білмеймін. Әкесі білмеймін дедім. Ырыспайдың балдарымыз ғой дедім. Содан ойланып қалды. Яғни ол білет деген сөз. Оның үстіне осы әмеңгерлікпен екі ұл туды, екі ұл туғанда да ауылдың адамдары қуанып телеграмма жіберген үйіне, Бейсекеңе. Ағасы Ырыспайдың балаларына тигізген шапағатын Бейсекең әмеңгерлікпен туған өз ұлына көрсете алмады. Оқытуға мүмкіндігі болмай қалды. Бұл туралы сәл кейінірек. Ал қазір Бейсенбай Кенжебаевтың өмір жолындағы асулар мен белестерге қайта ораламыз. Күрескерлігі мен ерлігіне тоқталамыз. Отызыншы жылдар аяғында кеңестік идеология қазақ эпостарымен күрес бастады. Арнайы қаулы шығарып, эпостық жырлар қан мен зорлықты насихаттайды деген желеумен қазақтың бай әдебиетін тамырынан үзе бастады. Бейсенбай Кенжебаевтың бұған жаны ауырды. Шамасы келгенше қарсы мақалалар жазып, эпос қаһармандықты жырлайды, тарихта болған батырларды насихаттайды деп қорғап бақты. Едіге туралы жырды да жағдай біздің идеологтарымыз теріске шығарып, ой ол осындай, бұл халыққа жат, қазіргі идеологияға сәйкес келмейді, саясатқа қайшы деген пікір болған. Ол кезде де Бейсекең сол анау Едігенің өзін қорғап жырды, эпосты қорғап жағдай, батыл пікірлерін айтқан ғой. Едігенілік десеңші, бұлай қарап жүрсеңіз, жай ғана жүреді жағдай. Артық қимыл, қатты қимыл жоқ, сөзі де баяу, жүрісі де баяу, отырысы да сондай бір қалыпты. Сөйтіп жүріп жағдай, халықтың рухани жағдай, құндылықтарын қорғағанда батыр ма дерсіз? Бейсекең табиғатынан момын адам болған екен, бірақ ішкі қазығы мықты, тас түйін. Елді аузына қарататын шешендікті де бермепті. Бірақ ізденімпаз, телегей теңіз білімді, ғалым нақты дерекпен сөйлеп отатын. Ол ұлтқа қызмет етуді мақсат тұтты. Сол жолда момындығына қарамастан кедергілерге қасқая қарсы тұрды. Момындығына қарамастан жауы да жетерлік еді. Жауы көп болатын себебі бұғысы шындықты сол момындығына қарамастан өз принципшіл адам еді, шындықты бетін айтып отыратын. Бұғысы былай ешкімнің бетінен алмайтын, ешкімнің айқаспайтын адам еді, бірақ айтқаннан қайтпайтын адам еді. Оны жазада білетін, бұғысы шешен емес еді. Бәрді ішінде тұмып тұрады, соны тек қағазғана түсіре алатын адам еді. 35-41 жылдары Бейсенбай Кенжебаев Мәскеуде еңбек етті. СССР жоғарғы кеңес ведомствосының қазақша бөлімінде бас редактор болды. Мәскеуде достар тапты. Бүкіл әлемнің әдебиетін зерттеп жүрген терең ғалымдармен табысты. Өзде көп оқыды, кітапханалардан сөйтіп барып, көз ашылып, Бейсекең біздің көзімізді ашты. Сол арқылы қазақтың өз жасаған ақыл парасатымен жасалған байтақ әдебиетке біздің көзімізді ашып берді. Сондай мұхитқа келді бізді. Негізі Бейсенбай Кенжебаев 1937-38 жылдары атылып кететін адам ғой. Бірақ ол кісі Москвада болғандықтан, жұрттың назарынан тыс күнделікті мемлекеттік қызметте жүргендіктен көзден таса болып аман қалған. Елге оралудан ысады. Көз алдында өзі құрмет тұтқан идеялы сағалары оққа байланып, итжеккенге айдалып кетіп жатты. Ел интеллигенциясының тоз-тозы шықты.
ол бірде Мағжанға, бірде Абайға болысып, оларды жақтап, Сұлтан Махмұт Торайғыровты төбесіне көтерді. Осы үшін көз түрткі болды. Мынау советтік идеологияның қытымырлығы сонша, біз Сұлтан Махмұттан өлідей айырылып қалдық. Сондай жағдайда 1930 жылдан бастап, қашан көз жұмғанша Сұлтан Махмұттан өмен айналысты. 1962 жылы екі томдық академиялық жинағын шығарып, сонда Мұхтар Әуезовтің естелігін. Сосын Әлімхан Ермектігін қазақтың осы территориясын Әлихан Бөкейханға ілесіп алып қалған Әлімхан Ермек, сол үшін сотталған сол адамның Сұлтан Махмұт туралы естелігін қосып жіберіп, тағы да бәлеге қалған. Сол кездегі Қазақстан Компартиясы орталық комитетінің екінші хатшысы Михаил Сергеев Соломонов деген кісі тағы да хат жазып, арыз жазып үстінен домалақ арыз домалатып жүрген өзіміздің қазақтар. Соломонов бұл кісінің шаңын қағып, бүкіл жазушы баспасының, кітап шығарған жазушы баспасының ұжымын түгел қаралап, бәріне сөгіс жариялап, бұл кісіні соттатып жіберді. Сонда Соломоновқа қарсы тіреп тұрып сөйлей алған адам осы Кенжебаев. Товарищ Соломонов, смотри на потолки. Где ты находишься? Я коммунист ленинского призыва. А ты кто такой, деген? Осылайша арпалысып күресіп, Сұлтан Махмұт атының өшпеуіне бар күшін салды. Сондықтан Сұлтан Махмұттанудың негізін қалаған бірден-бір зерттеуші Бейсенбай Кенжебаев деуге әбден болады. Мәскеуден елге оралған ол Қазақтың мемлекеттік Біріккен баспасының редактор болып тағайындалды. Әуезовтің Абай жолы алғаш рет жазылып баспаға берілгенде сол баспаның бас редакторы болған адам. Мынау байшыл, мынау тапшыл роман деп жазғырып, бұны сөйтіп жатқан кезде Бейсекен осын шығарған ғой. Өмір бойы сол батырлық үшін Мұхтар Әуезов ағамыз Бейсекен жақсы көріп кеткен. Үйінде жүрген Қуандық Шаңғытбаевқа айтып, ана терімге бір әйелге тапсырып қойып, баспа қызметкеріне сағат кешкі 6-дан түнгі 12-ге дейін тергізіп, Қуандық Шаңғытбаевтың фуфайкасы болады екен, сол көпейкенің ішіне қозыбасын Әуезовтің апарып салып беріп, сөйтіп жарыққа шығарып берген. Жарыққа шығарып бергенде әрине Әуезов байтылған ғой, енді Абай романы шықпайтын болды жарыққа деп. Мұхтар Әуезов романның жарық көруінен үмітін үзген еді, бірақ жұқпалы ауру карантин деген екінші қабатында жатыр екен, ауырып жатыр екен. Сонда Қуандық Шаңғытбаев пен Бейсенбай Кенжебаев барып балконнан мұха мұха деп айтып, мұхаң ала пижамамен шығып, сосын мұха Абай шықты деген ғой, таң қалған. Шықпайды деген кітабы шыққаннан кейін мұхаң көзіне жас алып, екеуіңнен де айналдым, екеуіңнен де айналдым деп көзіне жас алған. Міне, мұны қалай ерлік емес дейсің. Осы ерлігі үшін Бейсенбай Кенжебаевтың орталық комитет қызметтен қуады, тағы да қудаланады, ісі майшаммен қаралады. Өте өте қиындық болды, талай жұмыстан шығарып жіберді Бейсекенді. Өте қиындық көрген адам ғой, бірақ сонда да өзінің айтқанынан қайтпаған адам, ешқашан қайтпаған адам. Бейсекен ұлылығы сонда. Сол үшін Бейсекенмен қатар 20-шы ғасыр басының әдебиетінің проблемасына келген қауымдардың көпшілігі өзінің пікірлерін айнаған ғой. Олай емес, былай емес, ауытқыған. Бейсекен ауытқымаған. Бейсенбай Кенжебаевтың әдебиет саласындағы ең бір ірі еңбегі, ерлігі, жаңалығы қазақ әдебиетінің тарихын 5-ші ғасырдан бастап қарауы. Әдетте әдебиетіміздің бастауы 18-ші ғасыр деп Бұқар жыраудан бері қарай оқытып келген Бейсекен қазақ-қазақ болғалы әдебиеті де қатар дамыған деп дауласып, дәлелдеп, талай сүрініп жығылды. Оны біздің қазақ қолдамай, академик Қажым Жұмалиев қарсы болып, оның ар жағының бәрі діншіл әдебиет, оның қожалық сопылық әдебиет, оны Бейсенбай Кенжебаевтың өзі түсінбейді. Қазақ айтқан көтере алмайтын жоқпарды беліңе байлама деп, Қожа Ахмет Яссауидың Кенжебаевтың өзі түсінбейді, не айтып отыр бұл деп кәдімгі қарсы дау айтқан конференцияда.
қарсыластарының бетінің қауырттығы сонша ұлы Мұхтар Әуезовтің өзі жиналыс басқарып отырып қолдауға қиналған. Әдебиет тарихы туралы айтыс ұзаққа созылды. Зерттеушілер екіге айырылды. Бейсенбай Кенжебаев жалғыз жүріп үні шықпасын ұғынып, Казгудегі шәкірттеріне әр дәуірді бөліп беріп, зерттеуді тапсырды. Мырзатай Жолдасбековке көне түрік дәуірін, Алма Қыраубаеваға Алтын Орда дәуірін, Мұхтар Мағауинға хандық дәуірді тапсырды. Дегенмен бұл өте ауыр әрі даулы тақырыптар еді. Бейсекеңнің шәкірттері, аспиранттары тар жол тайғақ кешуден өтті. Сөзді маған берді. Мен ары кетіп қалдым. Түркі қағанат заманы 5-8 ғасырға. Ей, көкте Тәңірі төменде қара жер жаралғанда, екеуінің арасында адам баласы жаралған. Адам баласының үстіне менің ата тегім, бұғымын қаған естемей қаған отырған. Ол сөздер таста күлтегін жазуында тұр. Біздің бабаларымыз жазған, йолық тегін жазған дегенімді. Әй, Бейсенбай, тартына күшіктерін дұрғызбейді. Шошып кеттім мен. Қажым ағамыз. Мен сәл тез аспирантпын ғой, жаспын. Анақ академик Айбар бар. Сөйтіп сол кезде Бейсекен қандай адам дегенін шығады. Екі басын ұстап бүйтіп отырды да қалды. Бір ауыз қарсы сөз айтқан жоқ. Сондай кісі еді. Ешкімнің бетінен алмайтын. Үйге келдім. Бейсеке дедім. Көріп отырсың мыналар, маған қорғатпайды менің. Семьям бар, менің балам бар қазір. Жұрттың бәрі қорғап жүр ғой, пәлен ақының өмірімен туырсы тос деп. Сондайды бір жазып, диссертация қорғап алайын, күнімді көретін деймін. Жалақым болсын, соның кейін мына тақырыпқа келейін мен. Қазір бұнымен айналыспаймын деп. Басын ұстатып отырып қалды. Өз кішкентай адам шүйкедей. Көз алдымда жоғалып кетті кішкентай. Жаным ашып кетті. Іштей өзімді қайрап, қорғамасам қорғамайын. Мына кісінің жаны таза адам ғой. Өзінің туған халқына әдебиет үшін күресіп отыр ғой, күрескер ғой. Осы кісіні шаршатпайын шең болса мен. Басқаларда жетеді ғой дедім де. Орнымнан тұрдым да, Бейсеке дедім. Жаңа сөзімді қайтып алдым. Қорғамасам қорғамайын. Мен мынадан қайтпаймын. Дебем орнымнан тұрып мені құшақтап, арқамнан қағып-қағып, бәсе солай болу керек еді ғой, бәсе солай болса керек еді ғой деп, маған қатты риза болды. Бар шәкірті осындай бұрылың жолдан өтті, күресті, дәлелдеді, ақыры қорғап шықты. Қазақ әдебиетінің тарихы жаңаша жазыла бастады. Қазақ әдебиеті тереңдей түсті. Бақандай 13 ғасырға, 13 мың жылға кеңіді. Бұл Бейсекеңнің ерлігі еді. Бейсекеңнің бейнеті еді. Бірақ ол бағаланбады. Бейсенбай Кенжебаев бейнеттің зейнетін көре алмады. Бейсенбай Кенжебаев 3 рет академиктік атаққа түсіп, үшеуінде де құлатты. 3 рет жылда Бейсеке енді түсесіз, бейіл өтесіз, беріңіз деп өтінішін қағазын бәрін туралап өткізеді. Сайлау болады, сайлауда Бейсеке өтпей қалады. Мен бір қызы айтайын, ең соңғы жол. Үш ақ рет түсуге қақыл еді. Әкедем үштен кейін түсуге болмайды. Үшінші рет түскенде, біз енді ұстазымыз ғой, Бейсекен қасындамыз. Шашбауын көтеріп, қолтығынан демеп, ол кісі аяғына дейін қарамады енді, бір мәнісі болар енді. Болса болар, болмаса, бола қояды дейсің ба мен. Онша үміт етпей отырым деп, үйге қайтайық деді, үйге келдік. Үйге келгеннен кейін, бір кісі телефон соқты. Бейсеке бірде бір табыс алмадыңыз деп. Іле шала бір академик ағамыз айтпай ақ қояйын атын. Телефон соқты. Бейсеке бір ол өтес, кәміл, мен дауысымды бердім деп. Сонда мен қасында отырмын Бейсекенің. Ол бір пәленше ол мен бірде бір дауыс алған жоқпын ғой деп. Жылап жүгіріп жататын Бейсекеңе сондай жаным ашыды. Жаны нәзік, бірақ қайратты. Иіні жұмсақ, бірақ діңгегі мықты.
оның бойындағы қажыр қайраты, тікірейген шашынан ақ білінеді екен. Бейсекенің шашы, шашын қысқа қайыратын еді, қысқа қоятын еді, кіріп шешендей болатын. Ылғи тықырғы болатын. Аяғы кішкентай болатын, Бейсекенің қолды кішкентай болатын. Жай жүретін, жай сөйлейді. Оқын лекциялар тартым демеседі. Лекция оқи алмайтын, көп білетін. Сыннан өткен жағдай, уақыттың сынынан, уақыттың жағдай ауыртпалығын көтеріп өткен адам өзінің сөзіне сондай абай болады. Ана бізге лекция оқып отырғанда, ана жазған лекциясынан шықпай, бір қалыпты оқуын мен осылай түсінемін. Ғалым, зерттеуші, әрі суретші, мүсінші. Бейсенбай Кенжебаев жаңқаға жан бітірген шебер болған адам. Бейсекен осы далаға шыққанда серуендегінде ылғи осы үйге бір шыбықтар алып келетін. Сөйтіп алып келді, маған айтады, қарашына неге ұқсайды дейді. Қарасаң сол аюға ұқсайды, бұғыға ұқсайды, соны аяқ жоқ қой, анау жоқ қой десем, қазір болады дейді да, кіретті барып жаңағына аяғын жасап, ертесінде ертең тұрсам, ана кітап сөрелерінің үстінде жаңағы не тұр, шыбық тұр. Бұғы аяғының артына екі бұтақ істеп қойған әдемі. Сосын неше түрлі жыландар жасап, сол сөрелердің үстінің бәрібір 10 шақты, 20 шақты сондай ағаштан жасаған нелер көп болатын. Бейсенбай Кенжебаевтың суреткерлігі ұлы Шыңғысқа берілді. Тұңғышы Кеңестер одағына атағы жайылған кәсіби суретші болды. Қос қызы ғылым қуып, бірі Қырғыз университетінде тәлім берсе, бірі химия ғылымын зерттеді. Ал әменгерлікпен туған ұлы Нышанбек жоғарғы оқу орнын оқымай қалды. Бейсекіне айттым мен, көке, мынау Нышанды не істейміз? Оқу бітірді деп. Сол кезде мамамыз тірі тұғын. Соны Бейсекіне барып айтып едім, Бейсекін ойланып қалды. Содан біз шығып кетіп, жүріп, бір қызды үйге барсам, үйде кішкене кекілзім бапты. Жағын мамамызға айтқан болу керек соны, осындай не істейміз деп. Содан кішіне айқай шу шыққан ба, содан мен енді Нышанбекті өзіме бірге алып кеттім Жезғанға. Ол оқу бітірді, мектеп бітірді, мен оқу бітірдім. Сөйтіп Жезғанда сөйлерде жұмысқа тұрғызып, шахтада жұмыс істеп, ол 9 жылда сосын үйленіп, балалы шағалы болып, сосын өзі кетті ғой. Бірақ сол кезде артынша үйленгеннен кейін келіп Бейсекең алдынан өтті. Бейсекең өмірінің соңында 8 жыл өкіл баласы Құлбек Ергөбектің қолында тұрды. Сол кездері мен Бейсекеңнің айтқан барлық әңгімесін, барлық сырын, мұңын дәптерлерге түзе бердім, ол менде бір 100 шақты дәптер шығар. Бұл дәптерлер әлі жарық көрген жоқ, уақытын күтіп жатыр. Бейсекеңнің көп сыры ашылған жоқ. Қолдалау керек болған ылғи өмірі. Кейде бір әңгіме айтарда жан жаққа, есікке, терезе жаққа қарайтын. Қазақтан қорғылған заман. Өкініші сол ұлы қайраткерлердің өмірі тағдырды сол кезге тап келді. Қорлықты көп көрді, езгіні көп көрді. Тірісінде мойындалмай, бағаланбай, керісінше бірде күлкіге, бірде мазаққа айналып, бірде сөгіс пен езгіге қалып күйгешкен Бейсенбай Кенжебаевтың ұлылығы, ерлігі, еңбегі енді бағаланып жатыр. Оның тұлғасы жыл өткен сайын іріленіп келеді. Себебі ол келешек ұрпақ үшін қазақ әдебиетінің тарихын тереңнен толғап зерттеді. Ертеңгі күні қазақ өз алдына ел болып жоғын түгендеп барын бүтіндейтінін ол білді.